Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін бізде 8-ші сабақ қошақаным сүйкімді. Милый ягненок. Жаңа сөздер, новые слова. Напиши в словарь и выучи. Қошақан, ягненок, құлыншақ, жеребенок, сүйкімді, милый. Менімен бірге оқы. Прочитай вместе со мной. Обрати внимание на окончание. Құлыншақ, құлыншағым. Если последняя буква заканчивается на к, п, они меняются. Қ меняется на г. Менің қошақаным, құлыншағым. Сенің қошақаның, сенің құлыншағың. Оның қошақаны, оның құлыншағы. Суретке қара және оқы. Посмотри на картинку и прочитай. Бұл менің қошақаным. Менің қошақаным сүйкімді. Құлыншақ, қошақан. Мәтінді тыңда, оқы. Послушай текст, потом прочитай сам. Менің атам мен апам ауылда тұрады. Ауылда менің қошақаным, құлыншағым бар. Құлыншағымның аты Тайбурыл. Менің қошақаным, құлыншағым сүйкімді. Моя бабушка и дедушка живут в деревне. В деревне у меня есть ягненок и жеребенок. Жеребенок Тайбурыл. Мой ягненок милый. Мой жеребенок милый. Бірінші тапсырма. Сұраққа жауап бер. Ответь на вопросы. Бірінші. Ауылда кім тұрады? Кто живет в деревне? Атам мен әжем тұрады. Екінші. Әлібек жазғы демалыста қайда барды? Куда ездил на летние каникулы Әлібек? Әлібек ауылға барады. Ауылда не бар? Ауылда қошақан мен құлыншақ бар. Қошақан қандай? Қошақан сүйкімді. Құлыншақ қандай? Құлыншақ сүйкімді. Екінші тапсырма. Көп нүктенің орнына қажетті әріптерді жаз. Вставь правильные буквы. Қажетті әріптер – это нужные буквы, которые мы должны вставить. Бірінші сөз қошақан, сүйкімді, құлыншақ, әдемі. Үшінші тапсырма. Суреттердің орнына қажетті сөздерді қойып оқы. Прочитай, вставляя вместо картинок слова. Менің қошақаным бар. Менің қошақаным сүйкімді. Мынау құлыншақ. Менің құлыншағым бар. Менің құлыншағым әдемі. Жаттайық. Выучи. Қой баласы қоңырым. Қойдан жуас момыным. Шопан ата түлегі, қошақаным қайдасың? Ауыз әдебиеті. Оқы, есте сақта. Прочитай и запомни. Менің құлыншағым бар. Сенің қошақаның бар. Құлыншағым сүйкімді. На этом мы закончили урок. Подпишись на канал, чтобы не пропустить следующий урок. Спасибо за внимание. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау бол.